Ассалаумағалейкум қазақ елі, Жамбыл облысы Шу қаласы. Міне Шу өзен жағасы. Мынау белгі. Үлкен жүк көлікке тыйым салынады. Жүруге болмайды деген. Осындай. Бүгін 18 апрель 2026 жыл. Мына өзеннің мына жақ бетін, оң жақ бетін қазғылап тастаған. Осы жағынан түскеннен Бәйдібекке дейін, Бәйдібек ауылына дейін қазғылап тастаған. Мына жағын енді, мына жағында қазғылап тастаған ғой, екінші жағында. Мынау Ленский ауылы Қонаев. Мынау ар жағы Шкалов, Белбасар, Новый путь, жаңа жол. Барлық жағын қазғылап тастаған. Өзеннің жағасын көрсең шошисың. Барлығын қазғылап тастаған. Айтып жатыр, құммен күресіп жатырық дейді. Мына жерге өткенде айтқансыздар, мына жерге гаишник қоямыз 2 сменмен тоқтатады. Былтыр осы жерде 3 күннің ішінде 15-20 КАМАЗ оформить еткен. ГАИ қызметкерлер. Осылай. Ешқандай жүк көлікті жүргізуге болмайды дегенсіздер. Тыйым салғансыздар. Знак бәрі тұр, белгі. Білмеймін, қалай күресіп жатсыздар. Ешкім бәрі инстаграмға сақ қоймайсыздар. Өзінің түр өпәсін салмаса да, машинасының өмірімен ана мотоциклді кіргізіп жатыр, мотоциклмен күресіп жатыр дейсіздер ғой. Тура сол сияқты сондай рейд жасау керек. Құммен де сондай қылмыстық іс қозғап жатсыздар, күресіп жатсыздар. Астанадан, жоғары жақтан келіп күреспесе, мына білмеймін. 3 күннің ішінде 15-20 машинаның 3 күннің ішінде бір 3-4 сағаттың ішінде ГАИ қызметкері былтыр батальон оформить еткен осы жерде. Осы знакқа. Бүкіл білет, мен тиктогымда тұр, бәрі осылай. 3 күннің ішінде бір 3-4 сағат, күн сайын 3-4 сағат жұмысын істегенде осылай болған. 3-4 сағаттың ішінде осы знакқа кіріп кеткен үшін, осы знакқа кіріп жатқан. Қазір күндізде кіріп жүр, түнде де кіріп жүр бұған. Құммен де кіріп жүр, топырақпен де кіріп жүр. Грузовой машина бәленбай тонна. Мына моста жарылып кеткен. Моста жарылып кеткен, паласа болып. Мына былтыр жылы салынған мост мынау. Мына осылай. Ортасында сызықтары бар, жарылып кеткен. Көріңіздер, күндіз түсіремін, көрсетемін, мен тиктогымда тұр ғой бәрі. Мына осылай. Былтыр жүруге болмайды деп өздеріңіз не істеп қойдыңыздар. Знак қойдыңыздар акимат. Білмеймін, күреспейсіздер мен барлықтарыңыз осымен. Арнайы. Ол жалғыз заповедник қаяққа барады? Жалғыз өзі ана жаққа жүгіре ма, мына жаққа жүгіре ма, икрометпен күресе ма? Участковыйлар бар ғой, усиление жасап, участковый қойып, 4 адам қою керек жүрге. Жалғыз адам үлгермейді bu жақта. Мен мосттан тақ етіп келе жатырмын машина. Осылай өтеді ана мост. Осылай машина обалған. Мына жерге транспортник қоясыздар ма, мына жерге? Сон транспортник қоймаса болмайды мына жерге. Весовой қойып мына жерге. Күреспесе болмайды. Неше түрлі груженный өтеді. Бәленбай мостпен, бәленбай тоннамен мына жақтан құм алып өтеді, топырақ алып өтеді, тас алып өтеді. Ана мостты құртты. Бір күн құриды мост. Ондай неге грузға не рассчитаны ғой мост. Мен білмеймін, или рұқсат па, мына елге не үшін қойдыңыздар ондай болса? Асфальттың бәрін, жолдың бәрін құртады КАМАЗдар. Бәленбай грузға, мына жаққа весовой қойыңыздар. Весовой қойыңыздар, сосын камера қойыңыздар мына жақтан бәріне. Камераны көп қой, камера қоятын жер. Мына осы жақтарға, мына столбыға бәріне камера іле беріңіз. Ана жақта, ана жақта. Сосын анау Келманда кіре берген жерде де камера бар. Содан қарамайсыздар ма? Кім өтті түнде, кім құма келе жатыр, бәрін қарау болады ғой. Осы жерге де камера қойыңыздар, мына мосттың жанына. Кім өтеді, сол мостпен ақсам штраф өтете бермейсіздер ме? Болды ғой. Мен айтысып тарсып не қыласыздар ма? Сөйте бермейсіздер ме? Болды. Мен осылай. Сосын түнімен құм тасиды. Мына өзеннің, Шу өзеннің 2 бетін бәрін осы жерден басталғанда Ждановқа дейін өзендердің бәрін, Белбасар ауылының ар жағына дейін құмның бәрін тасып тастаған, жердің бәрін қазып тастаған, құмының бәрін тасып,
Сосын мына бетін Бәйдібекке дейін. Мына жақ бетін Бәйдібекке дейін. Анау Көктөбе, Бәйдібек, ар жағы. Білмеймін, сол жерге дейін барған мен. Бәрін енді көрсететін болам. Қазып кеткен. Оны не істейді? Қазып біреу тасып, сатып пайдасын көреді. Оны акимат көме ме сонда? Өзі қалтасынан ақша шығарып көме ме соны? Осылай. Көміп отырам ба? Енді КамАЗдар кетіп баратыр. Ана жақта қарасаңыздар, КамАЗдар шуап жүр. Қазір бәрі, сосын карьердің бәрін сағат 9-ға дейін, 8-ге дейін ақ істейтін қылу керек болды. 8-ден кейін алғызбай керек болды. Зато білесіз, түнде жүрмейді. Ешқандай түнде жүрген КамАЗ ұрлық істеп жол, значит. Сосын түсіріп ұстаған машиналардың бәрін түсіріп Инстаграмға сақ қоймайсыздар. Мына машинаны кіргіздік, стоянкаға мотоциклді кіргізіп жатсыздар ғой, сол сияқты қылып. Міне бәленді күтшегені бәлен машина кіргіздік. Бәленше хаттама жаздық, сөйттік бүйттік деп. Өзін түсірмесеңіз, КамАЗ машинасын түсіруге болады ғой, машинасын түсіріп, мынанша машина кіргіздік, құммен ұсталды, сөйтті, бүйтті деп ақпарат беріп түсірсеңіздер болады ғой. ДБ-дің бастығы сізге айтыңыз, сөйтіп отчет берсін сізге. Бүткіл ақпарат халық білсін, күресіп жатыр екен ғой, шынымен де. Солай. Шынымен нағыз күресетін болса, солай істеу керек. Мен өзім ойым. Білмеймін, сіздер қалай күресесіздер. Білмеймін, күресіп жатқанын көрмедім ешкімді. Ана құмның бәрін тасып біткен ана жақта. Сіздер ана жақта күресіп жатқан кезде ана жақта құмның бәрін, ешкімде құмның бәрін тасып біткен. Бүйте беретін болсалар, ешкімде құм қалмайды, жан-жағын бәрін опырып тастайды. Табиғатын, талын бәрін сындырып, тас-талқан шығарған аяқтың бәрін. Осында мынау сіздерге Астанадан келіп, арнайы келіп, жасақ келіп, қарап тексермесе болмайды. Прокуратурасы бар. Ешқандай гай жоқ. Сосын бұл жерде мен күнде келем. Күнде жүрім, ешқандай гай көрген жоқ мен. Бүкіл видео дәлел бар. Сіздер айтқансыз өткенде гай қоямыз осы жерге. Сөйтеміз, бүйтеміз, 2 смен тұрмақ, 1 сменде де жоқ. Ешқандай гай жоқ. Мен сіздерге дәлел ретінде менде қаншама видео бар. Күнде мен кешкісін үшіге түсіріп алам видео. Бәрін салатын болам. Ешқандай гай қызметкерін көріп тұрған жоқ. Көргендеріңізде мына жерде ешкім жоқ. Міне жан-жағын бәрін қарап алыңыздар. Ешкім жоқ бұл жақта. Ешкім жоқ. Міне. Шыр гай қойса болады ешкім. Сіз өздеріңіз айттыңыздар өткенде. Болмайды бұл жақтан. Гай қоямыз 2-сімен күндіз кешке де. Ешкім жоқ міне осылай. Құммен ОПМ жасау керек, құммен ОПМ жасау. Грузовой машинамен, жеңіл машинамен күресу қылмайды. Ана қалғандар күресе берсін, үш жерге наряд қою керек, мына жерге адам қою керек. Осылай күресу керек сосын құммен. Үлкен жүк көліктермен күресу керек. Тасып жатыр құмның бәрін. Көріп біліп отыр қой бәрін. Ал сіздер күресіңіздер. Астанадан кеп бас прокурор сіз назарыңызға анау күреспесіңіздер болмайды. Шу қаласында. Құмның бәрін бітіретін болды. Табиғатын бәрін тас-талқан шығарды.